Deutsche Welle басылымында 2-ші наурыз күнгі Токиодағы саудалардың өсімі бәсең болған айтылады. Тек Никей ғана 15 жылғы көрсеткішін жаңартыпты. Әлемнің белді деген 225 компаниясы акцияларының курсын білдіретін Никейдің басты индекстері сауданың қорытындысы бойынша 0,15%-ді құрап 15 жыл бұрынғы белесін қайта бағындырған. Өсімнің басты себептері ретінде елдің зейнетақы қорының ішкі қаржылық қоры инвестициялар портфелінің шамамен 20%-ын құрағаны туралы мәлімдемесін айтуға болады, дейді Nomura Securities қаржылық сарапшысы Акира Таноэ. Котировкалардың жоғарылауына Қытай ұлттық банкінің жылдық пайыздық ставкаларды 2,5%-ға дейін төмендетіп, ел үкіметінің ұлттық экономиканың дамуын қамтамасыз етпек болғаны да ықпал етті. Сарапшылардың пікірінше, алдағы уақытта Қытай Халық Республикасы тарапынан осындай шаралардың жаңа легі қолға алынуы ықтимал. Қытайдың ұлттық банкінің бұл шешімі өз кезегінде ұлттық валютаның долларға шаққандағы бағамының төмендеуіне әсер етті. Дегенмен осының арқасында ғана котировкалардың көтерілуі орын алды. Қазір нарық ойыншылары әліптің артын бағуға кіріскен. Венесуэла президенті Николас Мадуроның сөзіне сілтеме жасаған Bloomberg агенттігі ақш азаматтарының осы ел ішіндегі қозғалысы шектелетіні туралы хабарлайды. 28 ақпан күні ел президенті үкіметтің кейбір америкалық шенеуніктерге Венесуэлаға келуіне тыйым салатынын мәлімдеді. Бұл Барак Обама билігінің жекелеген венесуэлалық шенеуніктерге қатысты әрекетінен кейін қолға алынған шара. Сонымен қатар Мадуро тыңшылықпен айналысқаны үшін бірқатар америкалық азаматтардың ұсталғанын да жеткізді. Құпия операцияларға қатысып, тыңшылық жасаған бірнеше америкалықты қолға түсірдік. Олар Венесуэла жағалауында біздің адамдарды өздеріне жұмыс жасауға көндірмек болған. Ал венесуэлалық евангелиялық ұйымның басшысы пастор Абди Перейра Акумаре де ла Коста шаһарының тұрғындарына дәрігерлік көмек көрсетуге барған 4 миссионерден тұратын топтың тергеуге шақырылғанын баяндады. Жуырда Венесуэла президенті ақшты елде төңкеріс жасауға дайындалып жатыр деп айыптаған еді. Қос мемлекеттің арасындағы қарым-қатынас билік басына Уго Чавес келгелі бері қатты ушықты. Чавестің ізбасары Мадуро да алған бетінен қайтар емес. Ал қазір мұнай бағасының күрт құлдырауының кесірінен елдегі әлеуметтік экономикалық жағдайына шарлап кетті, деп жазады басылым. Оққағарларының бірі Эбола безгегінен көз жұмғаннан кейін Сьерра-Леоненің вице-президенті Самуэль Самсумана өткен сенбі күні 21 күнге созылар карантинге қойылды. Рейтерстің хабарлауынша вице-президенттің оққағары Джон Корома апта басында қайтыс болыпты. «Мен өзімді карантинге қоюға келістім, өйткені ешкімге кесірімді тигізгім келмейді, әрі өзгелерге үлгі көрсетпек ниеттемін. Дегенмен қазір жағдайым жақсы, әзірге аурудың ешқандай белгілері байқала қоймады». Сонымен қатар Самсумана өзіне қызмет ететін жұмысшыларының барлығы да бақылауда болатындығын мәлімдеді. Осылайша вице-президент өзін ерікті түрде оқшаулауға келісімін берген елдегі ең алғашқы жоғары лауазымды шенеунік болып отыр. Көрші Либерия мемлекетінде өткен жылдың соңында елдің бас санитарлық дәрігері мен көлік министрі де дәрігерлер бақылауына алынған еді. Еуропалық Либерти радиосының хабарлауынша, қырғыз еліне тағы да тықыр таянғандай. Бұл жолы еңбек адал ет арам саналатын есек етінің Бішкек асханаларына таралуына жол берген ел үкіметінің отставкаға кетуі мүмкін. Үкімет мұндай сұрақылыққа жол бергендердің кімдер екендігін 15 күннің ішінде анықтауы тиіс. Әр кінәлі тұлғаларды жауапқа тартып, нақты шараларды қолдануы керек, деп мәлімдеді Ауыл шаруашылығы саясаты комитетінің басшысы Сайдулла Нышанов. Оның әріптесі Талантбек Ұзақбаев та тәртіп сақшыларының елдің жағасын ұстатар сұмдық оқиғаға қатысты әлі күнге қылмыстық іс қозғамағанына таңданыс білдірді. Елге есек етін жегізген алаяқ кәсіпкерлер жауапқа тартылуы тиіс. Олар біздің еліміздің абырой беделіне нұқсан келтіріп, есектің етін жегізді, деді ашуға мінген депутат. Есек етіне қатысты дау Қырғызстанда ақпан айының соңында туындаған еді. Жергілікті журналистер ауыл ішінен есек етін сойып мүшелеген цехты тауып алған еді. Бұдан кейін есек етінің Бішкектегі дәмханаларға да жол тартқаны туралы ақпарат тарады. Цех қожайыны өз кезегінде жергілікті қоғамдық тамақтану орындарына ет ұсынбағанын айтып ақталды. Оның сөзінше, есектің еті мен терісі Қырғыз елінен сыртқа тасымалданған екен.